Дәл солай, құрметті көрермендер, біздің студиямызға сіздерге хабарымыздың басынан бері үкілеп айтып жатқан студия қонақтары да келіп жетті. Домбырашыларымыз неке халықаралық бірнеше республикалық дәрежедегі өзіндік өнерлерін көрсетіп жүрген. Әрине, бұның барлығы да енді ұстазы әрі жетекшісі басы қасында болып, бар білгенін аямай, бар нәрмен сусындатып жүрген шәкірттерімен студиямызда қонақта. Музыка пәнінің мұғалімі Орынбек Азатбек, бүгін талантты домбырашыларымен Қабыл Хақназар, Абылай Қасенов, Аружан Зарымханова, Султан Шаяхметов студиямызда қонақта. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай, микрофонды жақынырақ алып алайық. Кеңінен отырып әңгімелесейік. Жігіттер, қолдан алып алыңдар микрофонды. Көңіл күйіміз өте жақсы. Таңғы шуақпен бірге, таңғы студияға келіп отырмыз, тікелей эфирге, оқушыларымызбен бірге. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Біз де шын жүректен қуаныштымыз. Сіздерді көріп отырғанда киімдеріңіз қандай әдемі, көз тартады екен. Жарысқа дайындалу барысында тіктірдіңіздер ме? Арнайы тапсырыс бойынша? Бұл киімді осыдан 2 жыл бұрын тіктіргенбіз. Бір сайысқа қатыспақшы болып, оған дейін біз жалға алып жүрдік сырттан. Сосын ата-аналар өздері ақылдасып, осылай киім алған тіктіргеніміз ыңғайлырақ болады-ау деген сияқты. Сосын ақылдасты, осы киім тіктірдік. Сонымен шыққан нәтижесі осы бізде. Киімдеріңіз өздеріңізге ұнай ма, жігіттер? Қысылмаймыз. Жақсы. Жалпы енді сөздің басында айта отырсақ, енді елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі де мәдениет саласы деп жатырмыз. Жастарды тәрбиелеу, оның ең барысында өнерге деген баулу жағына да баса мән беріп отырған ғой. Өздеріңіздің жеткен жетістіктеріңіз осы уақытқа дейінгі біршама айта отырсаңыздар. Оның мына фотосуреттің өзінен де байқап отырғандаймыз. Айта отырсаңыз, Орынбек мырза. Бұл енді бізде осы 2017 жылдың қазан айында Алматы қаласында өтті Сайра Бұлбұл деген республикалық жас орындаушылар конкурсы. Осы конкурстан біз басшылықты алып қайттық. Ақжелкен домбырашылар ансамблы болып, нөмірі 45 бейімділігін орта мектептің оркестрі ретінде қатыстық. Бұл соңғысы емес әрине. Мына марапаттау қағазы, иә? Бұл марапат қағаздары бізде. Бұл осы Өскемен қаласында қайтып келгеннен кейін нөмір 33 орта мектебінде өткізілді ансамбльдер сайыс. Ол жерден де Ақжелкен ансамблы бірінші бас жүлден алдық. Бұл соңғы рет алған жүлдеміз болатын, бас жүлден алғанымыз. Және бізде тағы мақтау қағазы бар. Бұл Алматыдан келгеннен кейін Өскеменде республикалық тағы бір Сайра Бұлбұл атты, Алатаушың атты сайыс өтті. Жас орындаушылар арасында, оқушылар мен музыка мектептері оқушылар арасында. Одан да бас жүлде алдық. Осы Ақжелкен ансамблы 45 мектептен. Осында жүлделеріміз бар. Енді бізде өткен жылдарда тағы да қалалық. Жемісті жылдар болды дейсіз ғой, өткен жылдардың өзі де, иә? Неке жас музыкант дейді. Өте табысты болды десек, артық айтпаған боламын. Жас музыкант деген қалалық, өте дарынды оқушылар қатысып болған. Бұдан да бас жүлден жеңіп алдық. Енді оқушыларым қазірге дейін тәуба жерге қаратқан жоқ. Талай-талай жетістіктерге, талай-талай биіктерге жеткізіп жүр бізді. Өзіме ыстық болып көрініп отыр, себебі мен де осы аталы оқу орнын тәмамдаған едім. Иә, осы жерден айтып отырсам. Мен де өзім де осы университеттен бітіргенмін оқуды. Жыл сайын өтіп отырады шығыс таланттары деген, шығыс дарындары. Осы сайысқа қатыстық, жалғыз жеке бір оқушы қатыстырдым, және осы Ақжелкен ансамблын қатыстырдым. Екеуі де бірінші орында жеңіп алды. Бұда үлкен жетістік деп ойлаймын. Шығыстың таланттылары біздің студиямызға жиналып отыр екен, иә? Сіздің жаңа жетістіктерді атап отырғандығыңызға қарап тамсанып отырмын. Байқау барысында енді айтып жатырсыздар, сонау республикалық дәрежедегі байқауларды да бағындырып келіп отырған сайыстардың қиындығы қаншалықты болды екен сіздерге, жігіттер? Қиын болды ма сайыстар? Қарсыластар қалай болды сіздер қатысқан байқауда? Сайыстар оңай болды. Оңай болды? Біз осы сайысқа көп дайындалып, өз жүлдемізді алдық. Дайындалып деп жатыр, енді қалай дайындалдыңыздар? Орынбек мырзаның тікелей жетекшілігімен күн-түн демей көз майларыңызды тауысып дайындалған шығарсыздар?
біз әр күн бойы дайындалып отырдық. Бірде бір дайындықты өткізіп алған жоқпыз. Әр қашанда домбыра үйірмесіне барып жүрдік. Және әр қашанда әр түрлі жарыстарға дайындалдық. Ол үшін біз жүлде орындар алу үшін өте қатты тырыстық. Ең бастысы тұрысу ғой, тұрысу арқылы нәтижеде оң бағасын береді, солай емес пе. Орынбек Мырза, жалпы енді Ақжелкен бұл сіздің домбырашылар, құралған домбырашыларыңыз талантты. Үйірме жалпы жұмыс істейміз сізде мектепте? Бізде үйірмеден бұрын ең алғаш, 2010 жылы. Иә, Орынбек Мырзаға микрофонды берейік. 2010 жылы. Мұрагер бағдарламасы деген бағдарлама басталды, осы 45-ші мектепте. Сол бағдарламамен оқып жатқан екінші поток дейміз ғой. Осы 6-ші сыныптар қазір 6-ші сынып оқиды. Сол бағдарламамен жұмыс істеді. Мен өзім 2013 жылы осы 45-ші мектепке жұмысқа келдім. Сол жылдың қысында үйірмені Асыл Мұра өнер мектебінің атынан үйірме ашылды бізде. Сол үйірмеге осы балаларды тартып, ең алғаш үйірме жұмысын бастадық, ең алғаш 6 баламен бастағанбыз біз ансамблдың жұмысын. Сосын шағын-шағын концерттерге шыға бастадық, ақырында 1-2 күймен. Сосын бір жылдан кейін ары қарай қалалық сайыстарға шыға бастадық. Одан тағы да дайындықпен, әрине дайындықсыз болмайды, облыстық, республикалық жарыстарға шыға бастадық. Нәтижесі өзіңіз көріп отырғандай, алдыдағы жетістіктерге жетті. Енді мен оқушыларыма бір риза болатынмын. Сайыстарға барған кезде кезген адам қобалжиды ғой. Ал бұлар бір ойынға барған сияқты болады көбінде. Ойнап жүріп шығады, ойнап жүріп сол жерде. Бір жағынан сол сондай көңіл күйдің арқасында деп ойлаймын. Сәттілікпен шығады, сәтті болады бәрі. Осындай жүлделі орындар алып жүрдік. Үйірме жұмыс жасайды қазір бізде. 50-60 бала бар менде домбыра үйірмесінде. Одан сырт сұрап жүрген оқушылар әлі де көп. Қызығушылық өте жоғары. Ата-аналардың, оқушылардың қызығушылығы өте жоғары. Мектептен бөлек, өзге де осы домбыраны үйренсем деп өздігінен осы бізге тікелей эфирге де осыған дегенде бір гитара деп жатады аспабы, домбыра аспаптарын, өзге де аспаптарға қызығушылықтар басым, бірақ қайдан үйренерін білмей жатады. Сізге жүгінсе бола ма бізге де? Ал үйренемін деушілер. Әрине болады, бірақ мен де айтып өттім ғой, 60 оқушы бар үйірмеде, ол кәдімгі сабақтан сырт. Ал оның сыртында сабағымыз бар мектепте. Соның енді біраз кедергі болып жүр. Енді үйренетін орталықтар бізде өте көп. Қалада бірінші музыка мектебі бар, екінші музыка мектебі бар, өнер мектептері бар. Соларға шығып, ақырындап сөйлесе, олар жұмыс жасайды, қабылдайды деп ойлаймын. Жақсы, сайысты барғанда бір сайысқа бардым деп бармай, қашанды енді оңай деген сөздерінен де байқап отырмыз, сайыс емес деген тәрізді. Дегенмен де шәкірттеріңіз эфирге алғаш шығу ма? Әлде бірнеше болдыңыздар ма осы уақытқа дейін? Алғаш шығу, бірінші рет келуі. Бірінші рет келуі? Иә, сондықтан да болар, енді біраз қобалжып отыр өздерінде. Жарыста емес, эфирде біраз қобалжып дейсіз ғой. Жақсы, алғашқы қадамдарыңыз құтты болсын, жүрек келіп тұрыңыздар енді эфирге. Жақсы, бұйырса кеп тұрамыз ғой. Жақсы. Келесі енді кезекті жарысымызға кезек бере отсақ, жеңістеріңізге жемісті. Бұл бізде республикалық байқау екен, ұлтын сүйген ұланбыз дейді. Айта тұрсаңыздар, сайыс қалай болды? Жігіттер, қалай қатыстыңыздар бұл сайысқа? Осы сайысқа қатысқанда біз оның алдына дайындалдық, және сахнаға шыққанда бізге онайырақ болды. Қарсыластар қалай дайындалып келіпті жарысқа? Соны айтыңыздаршы. Қарсыластар бізден кем түскен жоқ, олар да барын салды. Бірақ біз оларды жеңіп кеттік. Барын салды, иә? Бізде мына сайыста енді Алматы қаласына алғаш баруымыз, республикалық конкурсқа бірінші рет қатысуымыз. Ол жерде өте мықты болды қарсыластар. Астанадан келді, Қарағандыдан келді, Алматының өзінен қатысты. Бізде бір ерекшелігі таза домбырашылар ансамбл. Басқа аспап жоқ домбырашылар ғана. Ал бұларда басқа бірінші орын алғандарда оларда баян, сыбызғы деген сияқты аспаптар болды. Сонымен біз екінші орынды қанаға тұтып қайтқан болатынбыз. Осы жарысқа барар сәттерде
міндетті түрде қазір біз жеңеміз деген тәрізді ой бола ма, әлде біраз сіздерде күмән, күдік бола ма ойлар? Жоқ, біз әрқашан жеңеміз деген ниетпен барамыз. Жарысты да уайымдамай, жарысқа жақсы қатысамыз. Біз әр жарыста жеңеміз деп бармаймыз, бірақ бәрімізді саламыз. Бүкіл күшімізді салып, сол жарысқа қатысқанда, біз домбырамызды шерткенде бірінші орын аламыз деп ойлаймыз. Жақсы. Мені бір таңғалдырып отырғаны, Орынбек мырза, бұл жерде сіздерде халықтық музыка дәстүрінің өркендеуі тақырыбында өткізілген дейді. Яғни бұл дегеніміз ұлттық дәстүрімізді, ұлттық құндылықтарымызды, ұлттық аспабымызды өркендету мақсатында ұйымдастырылған жарыс болса керек, толықтырбай да тұрсаңыз. Иә, дұрыс айтасыз. Ұлттық музыка дәстүрінің жаңғы өрлі өркендеу деп жатыр ғой. Бізде рухани жаңғыру деп жатырмыз қазір. Барлық жерде іс-шаралардың бар рухани жаңғыру аясында өтеді. Біздің осы домбырамыз, ұлттық аспабымыз, ұлттық күйлеріміз, ұлттық әндеріміз домбыра арқылы, осы жас ұрпақ арқылы жаңғырып жатыр десек, артық айтпаған боларымыз. Біздің осы 45-ші мектепте осы рухани жаңғыруға байланысты әрдейім іс-шаралар өтіп жатады. Мысал ретінде осы 90 айында жастарға, оқушыларға үлгі ретінде дара тұлға деген бағдарлама жүргіздік. Осы мектебіміздің директоры Оралхан Рахымжанұлын шақырып, сол кісінің жүріп өткен жолын жас ұрпаққа үлгі еттік. Сондай рухани жаңғыру аясында көптеген іс-шаралар өтеді. Олардың іс-шараларының бәрінде міндетті түрде бізде осы біздің ақ жілкен ансамблы өнер көрсетеді. Онсыз болмайды әр жерде. Мына фотосуретті қарап таңдай қағып тамсанып отырмын да, енді студиямызға мүмкіншілігіне орай барынша мінекей толыққанды шақыруға тырыстық, енді жартылай құрамы болса да. Дегенмен де бұл толық құрам ма, сізде әлде де тағы жартысы бар ма фотосуретте? Бізде ансамблдың осы ақ желкен, өнер көрсетіп жүрген ақ желкен ансамблының негізі құрамы осы, толық құрамы осы. Ал алып келгендерім, енді таңдап деп айтпай қояйын, бір шетінен кесіп алдым да келесі алдым. Өйткені бәрі бір-бірінен сен тұр мен атайын деген домбырашылар бәрі. Сондықтан енді қалған балалар ренжитінде шығар кейбіреу. Енді келесі жолы жол түсіп жатса, тағы да келеміз деп ойлаймын қалған балалармен. Түсінікті. Енді ешерімізді көріп отырған шығар бәлкім енді. Келіне қалған ата-аналардың, балалардың тарапынан да біраз енді үнем айтылып жатады. Өкпе, реніш, бір назыларын айтып, келесі жолдары деген міндетті түрде жемісті жеңіс болатын. Болса келесі жол сіздер Рауан Хабарының студиясында өзге де домбырашыларыңызбен көреміз деген ниеттеміз. Рахмет, бұйырса осы келесі жолдары шақырсаңыздар, әрине бас тартпаймыз, қалған балалармен келеміз деп ойлаймын. Орынбек мырза, жаңа айтып жатырсыз ғой енді реніш деп. Біздің бүгінгі күн тақырыбымызда да реніш туралы тақырып өрбіп жатыр да. Қаншалықты сіз өзіңіз адамға ренжисіз? Жиі ренжитін адамдардың қатарынансыз ба? Енді қатты ренжимін деп айтылмаймын. Ренжимін балалармен көбінде енді жұмыс барысында. Енді көп түрлі, неше түрлі балалар болады. Ренжісіз қарағанда айланып кеп ұмытып кетемін әлі. Шыттың жетіп кеткенше дейді ғой. Ұмытып кетемін, қайтадан сөйлеп жүре беремін. Жалпы реніш сақтамауға тырысамын. Тамаша. Балалармен жиі ренжісемін деп жатыр жігіттер, қыздар. Ұстаздарыңызды, жетекшілеріңізді ренжітетін кездеріңізде өздеріңіз түсінесіздер ме? Осы жерде былай істеу керек еді, ренжіп қалды ау деген тәрізді. Үйірмеге келмей қойған кездері бәлкім, жіберіп алған кездері болатын шығар сол кезде? Әрине болады. Кейде жарыстың алдында үйірмеге келмеген балаларға ағай ренжиді, бірақ біз келесі рет келуге тұрсамыз. Әрине болады, бірақ келесі жолы сол қателікті қайталамауға тұрсамын. Иә, біз ағайды кей кездерде ренжітіп аламыз, бірақ оны түсінуге, оны өзіміз қайтадан ағайдан кешірім сұраймыз. Кешірім сұраймыз деп айтып жатыр, иә? Адамды ренжіткен кезде кешірімді бола білу қаншалықты орынды, Орынбек мырза?
кешіру кезіген адам қолынан келе бермейді. Кейбір адамдар кешірмей, мен ол ренжідім деп өкпелеп, сол кей тез қарап, арға айланып кете береді. Бірақ енді кешіру керек деп ойлаймын, өйткені ол кешірмесең өзің көңіліңде де сақталып жүреді, бір ауру дерт сияқты. Кешірімді болу керек. Енді барлығын айтарым, кешірімді болыңыздар, әрдайым кешіріп жүріңіздер деген келеді. Біздің ортамыздағы бүгінгі студиямызға алып келген нар тұлғалы азаматтардың ішіндегі гүліміз десек те болады, Аружан қызымыз, Аружан қызымыз, қаншалықты сіз жиі ренжисіз адамдарға? Достарың бәлкім ренжітетін шығар, ұлдар тарапынан бәлкім жиі ренжітетін шығар? Әрине, ұлдар кейде мені ренжітпейді. Біз кейде жарыстарға барғанда біраз ұлдар ренжиді, бірақ ол жиі емес болады. Енді топ болғаннан кейін жаңа құрам деп жатырмыз ғой, мінекей енді қаншама баланың басын біріктіріп ұстап жүру, олардың бір-бірімен тіл табысуы деген тәрізді, ол да бір оңай дүние емес сияқты. Өйткені балалар бар, олардың көңілінен шығу керек, ата-аналар бар, олармен шығысу керек. Жалпы мен шүкір балалардың бір-бірімен шығысымды, әр сыныптардан жиналған балалар болса да бір-бірімен жақсы шығысады, бір-бірімен бір үйдің балалары сияқты. Аружанды ренжітті ма деп жатсыз ғой, бұл Аружан өзі өте сыйлы бала, бәрі жерде сыйымды, ешкім ренжімейді, оған сен қалайсың деп ешкім артық сөз айтпайды. Енді кейде балалар, әсіресе ұлдар көбінде басқа үйірмеге қатысады, спорт жақтарына, соған кетіп қалады кейде, жарысқа кетіп қалады, айтпай кетіп қалады, сол кезде ренжіп жатамын мен. Неге айтып кетпейсіңдер, күтіп қаламын да мен. Әне келеді, міне келеді отырамын, сонымен бос уақытымыз өтіп кетеді, сонымен кей бағанан кейін ұрысып біраз иіріп аламын. Сосын бірақ тапсырманы артығымды орындап кеп, ұмыттырып жібереді. Спорт жағына дейді. Спортқа қызығасыздар ма? Әрине қатысамыз. Мектепте спорт үйірмесі де жұмыс істейді, сіздер. Жалпы білімше енді бокс спорты деп жатамыз, түрлі-түрлі спорттардан үйірме жұмыс жасайды. Сіздердің қай спорт түріне қызығушылық танытасыздар? Мен қазір дзюдо спортына қатысып жүргеніме бір жарым жыл болып қалды, түрлі-түрлі жетістіктерге жетіп жатырмын. Маған дзюдо спорты өте қатты ұнайды, мен оған қызығушылықпен қатысамын. Қызығушылықпен? Ал домбыра үйірмесіне? Сұрақ қойым, есімің кім болады? Хақназар. Домбыра үйірмесіне де қызығушылықпен қатысамын. Себебі домбыра шерткенде мен өзімді көңілді сезінемін. Домбыра шерткен кезде адам өзінің реніштерін ұмытып кетеді. Мен дзюдоға қатысқанмын. Дзюдода түрлі жеңістерім болған. Соны айта кетсем, сол жерде болған үшінші, екінші орындарым бар. Мен Өскемендегі орталық бассейнге қатысам, жүзу үйірмесі, әртүрлі жарыстарға қатысам, содан кейде жеңіп отырам. Мына кеуделеріңіздегі жарқыраған медальдарыңызға қарап отырып, көз тоймайды. Бұл қай сайыстан алдыңыздар? Жігіттер тарапынан, спорттық жағынан алдыңыздар ма, әлде осы ансамбльге толық берілген құрам бойынша ма? Бұл бізде Алматы қаласынан ансамбльден домбыра сайысынан жеңіп алған бас жүлде орны болады. Бас жүлде орны болады, жақынырақ таныстырып лайк көрсетіп қояйық. Міне көрермендерімізге Сайра Бұлбұл Тайжарыс байқауы республикалық. Бәріңізге бірдей ансамбльдің құрамына толық берілді ғой? Иә. Бұл медальді кеуделеріңізге таққан кезде қандай сезімде болдыңыздар? Жеңіске жеттіңіздер деген? Бізде өте әсерлі сезім болды. Біз осы жүлде орын алған үшін өте қатты қуандық. Бойымызда өте үлкен әсер болды. Жақсы, тамаша. Ендеше студиямызда айтылған барлық сөздердің дәлелі болсын. Сіздерден қонақ кәде сұрасам деп отырмын, Орынбек мырза. Жақсы. Қазір. Шу енді орныңызға байланысты барлығымыз. Жақсы-жақсы, түсіндікті. Қазір біз сіздер болып шағын кезекті айдарымызға шықсақ, шағын кезекті айдарымыздан кейін өнерпаздарымыздың домбырадан тарту шеберлігін байқайтын боламыз.
Құрметті көрермендер, студиямда сіздерге уәде еткен едік. Нөмір 45-ші орта мектептегі Ақжелкен домбырашылар ансамблінен құралған топ бүгіне жетекшісімен бірге біздің студиямызда қонақта. Бірнеше байқаулардың жүлдегер екендігін осы сағатта да сіздерге айтып жеткізе алмай жатырмыз. Соның дәлелі енді қонаққа деп болсын, сөзге де өздеріңізде. Келді. Нағыз қазақ домбыра емес, нағыз қазақ домбыра деп айтқандай, мінекей студиямызда сөздің дәлеліндей болған сыңайлы. Жалпы енді домбыра шерту шеберлігі туралы Орынбек мырза қысқаша тоқтала тұрсаңыз. Домбыра қазақтың ата-бабамыздан бері жалғасып келе жатқан ұлттық өнері, рухани жаңғыру деп қадырайып жатыр ғой, сол ұлттық өнерімізді жаңғыртып жатырмыз. Кез келген қазақтың бойында домбыраның иісі буы бар деп ойлаймын. Өйткені кез келген қазақтың баласын алып кеп домбыраға бейімің бар ма деп қолына домбыраны ұстата қойса, бір арғай бір күй шертіп кете алмаса да өзінің ар жағында бір тамшы бар екенін көрсетеді. Кез келген бала ойнайлады қазақ. Домбыра өнері Қазақстанда енді қайтадан қолғанып жатыр. Дәстүрлі өнеріміз біздің мектебімізде де қолғанып жатыр. Осындай жастарымыз, жас буынымыз барда біздің ұлттық өнеріміз, домбырамыз ешқашан өлмейді деп ойлаймын. Өлмейді дейсіз, жақсы. Енді мінекей жарыстарды хабарымыздың басына беріп, біз сенімді болып отырмыз. Біразын ғана алып келген шығарсыздар енді, иә? Біразында енді уақыт жетістігіне орай, жетіспеушілігіне орай енді көрсете отырсақ, үлгерсек деп отырмын. Бұл жарысты жақынырақ таныстырып тұрсаң, Сайра Бұлбұл деп жазылған екен. Бұл Сайра Бұлбұл осы күз кезінде, 2017 жыл күз кезінде бардық Алматыға. Жабалар айтып жатты, Сайра Бұлбұл республикалық байқауы тай жарысы қоғамдық қоры ұйымдастырды. Оның президенті Күлбағыш Бостан деген кісі, танылғаныңызда мүмкін, Қазақ радиосының дикторы. Медальдарды осы конкурстан алып қайтқан медальдар болатын. Басшылды алдық, қарсыластар өте мықты болды. Және осы домбырашылармен бірге бір әнші қызымызды ертіп барғанбыз, ол да басшылды алды. Енді алмашылық болса келесі қонақ болған кезде ертіп келуге тырысамыз. Тамаша, әнші қызыңыз да бар екен е сіздің. Жақсы, енді келесі біздегі бұл Қазақ хандығының 550 жылдығы. Ұлының тілі домбыра үні дейді. Бұл сайысымыз енді біз үшін өте ыстық. Біздің ансамбл болып құрылғаннан кейінгі осы костюмді бойымызға киіп, денемізге киіп, ең алғаш қатысып,
ең алғашқы бірінші жүлде алған кезіміз болатын осы конкурс. Ең алғашқы жүлдеміз. Ең алғашқы жүлдеміз қалалық байқау болатын. Нөмір 33 орта мектебінде ұйымдастырылды. Осы байқаудан бірінші орын алып қайтқан болатынбыз. Жақсы, тамаша. Орынбек мырза, алдағы таңдағы жоспарларға тоқтала отырсаңыз. Алдымызда жоспарда, енді бізде осы таяуда біз былтыр өткен жылы Алматыға атадан мұра қоғамдық қоры сұраған конкурстан екінші орын алып қайтқанбыз. Сол қоғамдық қоры бізге хат жіберді. Сол конкурстың ендігі биыл болатыны Париж қаласында болады екен, Францияның. Соған қатысуға шақырту жіберген. Енді сол жағын ойластырып жатырмыз. Әрине ол жеңіл барасатын біздің жақын маңайдағы жер емес. Алдағы жоспарда сол бар, ең негізгі жоспарда. Сосын енді осы ансамбльдің құрамына және де басқа аспаптар қосып кеңейтсем деген жоспар бар. 60 бала бар дедіңіз, иә, үйірмеде? Иә, 60 бала бар. Енді қаншаға дейін кеңейту ойыңызда бар? Енді кеңейткенде баланың құрамы одан арғай көбейту енді жетекшіге дауыр болады. 60 бала мен оның үстіне музыка мектебіне де бармайды. Тікелей үйірмеге келеді, нотасы үйренеді. Өзіміздің дәстүрлі өнер күйрету тәсілі бойынша. Тек сол домбыра үйретін балаларға басқа аспап беріп, бас домбыра, прима, сазырнай, шаңғобыз деген сияқты аспаптар болады, соларды беріп, ансамбльдің құрамына аспаптарының құрамын көбейтсем деп ойлаймын да. Жақсы. Мінекей, айналасы бір сағатқа жуық уақыт аралығын қалай өтіп кеткенін білмей отырмыз сіздердің күйлеріңізден. Тағы да алдағы уақытта енді біршама домбырашыларымыз қалып қалды, әнші қызымыз бар еді деп отырсыз ғой. Күтетін боламыз студиямызда. Әрқашанда мына жарыстарыңыз, жоспарларыңызды бөлісіп отырсыз. Екі жалғасын тауып, қашанда сіздерге табыс тілейміз. Бүгін студиямызға келіп, уақыт тауып, осындай өнерлеріңізді ұлттық аспабымыз қазақтың киелі қара домбырасын ұлықтап жүргеніңізге мына Орынбек аға сізге ең біріншіден алғыс айтқымыз келеді. Осындай талантты да дарынды шәкірттеріміз көбейе берсін. Рахмет сіздерге де студияға қонаққа шақырып, осылай ұлттық өнерімізді насихаттап жатқандарыңызға көп рахмет. Сіздеріңізге сәттілік тілейміз сіздерге. Көрермендерімізге тілекті орындай отырсақ, арнай отырсақ, кішкене қысқаша жігіттер, қыздар, көріп отырған барша көрермендерге тілектеріңіз. Құрметті көрермендер, сіздерге денсаулық, сәттілік, бақыт тілеймін. Әр қашанда денсаулықтарыңыз мол болсын. Құрметті көрермендер, сіздерге мол бақыт тілеймін. Әрқашан көңіл күйлеріңіз ашық болсын, ешқашан мұнаймаңыз. Құрметті көрермендер, денсаулықтарыңыз мықты болсын, сіздерге зор байлық тілеймін. Әрқашан көңілді жүре беріңіздер. Аружан қызыңыз, е? Құрметті көрермендер, сізге мол бақыт тілеймін, аспандарыңыз ашық болсын. Әрқашанда өнерлі бола беріңіздер, ешқашан ауырмаңыздан. Бала тілегі бал дейді ғой қашанда. Айтылған тілектердің барлығы да осы студиямызда енді бір аланың құлағына шалынсын деген тілек бізде. Орынбек мырза, енді рахмет осындай ақжелкен ансамблімен алдағы уақытта да жағымды жетістіктеріңізді сіздерден күтетін боламыз. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямызда мінекей осындай әдемі көрініспен аяқтағанға не жетсін. Нөмір 45-ші орта мектептің ақ желкен домбырашылар тобынан құралған ансамбль мінекей студиямызда қонақта болды.